Ерте ертеде еңбекқор құмырсқа мен ойын құмар шегіртке болыпты. Құмырсқа жаз бойы тыным таппай, қысқа азық жинап еңбектеніпті. Құмырсқа жаздың ыстығына қарамай, қысқа қамданып күн сайын дән тасып жүріпті. Ал шегіртке күні бойы ұзақ ән салып, ойын ойнап, жазғы уақытын қызықпен өткізіпті. Жаздың шуақты күндері. Шырылдауық шегіртке көгалды қуып, секіріп жүріп ән салады. Ойын мен күлкіге тоймай, уақыттың қалай өтіп жатқанын да байқамайды. Ал еңбекқор құмырсқа болса, күн сайын дән теріп, қапқа салып жинай берді. Қысқа азығын дайындады. Құмырсқа шегірткеге қарап: «Досым, қыста жақындап қалды. Неге қысқа азығыңды жинамайсың? Күннің шуағын пайдаланып еңбектенген дұрыс. Ерінбей жұмыс істесең, қыста қиналмайсың», деп ақылын айтты. Ой, әлі ерте ғой қысқа дейін. Мен болмасам, кім ән айтып би билейді? Құмырсқа шегірткеге қарап: «Қысқы қамыңды жаса. Мен қолынан келген ақылды айттым», деді де жүріп кетті. Қарным ашты. Ұйқым келді. Ой, жалқау, ұйқыбас шегіртке. Қыс түссе аш қаласың, не үйің жоқ? Күндер өтіп, күз де келді. Жапырақтар сарғайып, жерге түсе бастады. Күн де суытып, көп ұзамай артынан алғашқы қар да жауа бастады. Қыс келді. Айнала аппақ қарға оранды. Жануарлар індеріне тығылды. Құстар жылы жақта ұшып кетті. Қыс түскенде көгалдар да көрінбей, бәрі қалың қардың астында қалды. Ал осы сәтте еңбекқор құмырсқа өз үйінде жаз бойы жинаған дәндерін жеп, қысқа дайын болғанына қуанды. Ал шегірткенің үйі де, қысқы азығы да болмады. Ол далада жалғыз қалып, қатты тоңа бастады. Амалы таусылған шегіртке құмырсқадан көмек сұрап келеді. Қарағым құмырсқа, қыстың суығына тоңып барамын. Тамақ берші, жылытшы, жаз шыққанша асыраш. Кір, шегіртке, тоңып қалыпсың. Үйіме кіріп жылын. Рахмет саған құмырсқа. Мейірімділігің үшін шын жүректен алғыс айтамын. Қыс қатты болса да, дос болсақ, бәрін бірге еңсереміз. Бұл ертегі бізге еңбектің қадірін үйретеді. Құмырсқа сияқты еңбекқор болсақ, қысылмаймыз. Балалар, әрқашан еңбекқор болыңдар, жалқау болмаңдар. Еңбек еткен адамның өмірі берекелі болады. Балалар, біздің арнаға жазылыңдар. Қызықты ертегілер мен мультфильмдерді бірге тамашалайық.